Mına жерimiz сүркөөлүү экен айналайын. Сырт жакта бирок biraz күрдөөлүү, күмәндүү адамдар көрүп калдым. Коркат кишинин түрлөрүн айналайын. Бай чет элде жүргөн амандыкка берүүчү жок. Vatanın batı kap fırma kardeşim. Ben ağır cüretim yok kar basıp sattım. Ben Ezvan Takıcılıkta geçken dostlarımla birlikte gelip India'nın restoranında oturmuş. Tabak jep olduk. Az önce de Lucas. Good food. Very good food. Yeah. Slovakya'nın Košice деген қаласындамын. Ана екі досыммен танысып келдім. Жүгіріп келейін дедім. Бұл жердің машиналары карават қой. Адам жолдан өтетін кезде зат тоқтайды екен. Кейбір жерлер үйреніңдер. Klub mağan erteğin nerede saat 8'den 20'da maçta gelsin dedi. Dostlar, mına orduqты көріп қалып бар ғой мен. Сырттағы уақытым есіме түсіп кетті ғой. Сол кезде пұл жоқ. Үлкен нан алам, арзан енді 50 тиын еуроға да жетпейді. Осындай жерде жеп отыратынмын ғой. Нан жеп отыратын едім осындай Ерен базардың осындай жерінде. Деп жүреді мен осындай жерде. Нанды жеп отыратынмын. Енді өтеді кетеді күндер сөйтіп. Басынан өткен кезінде ұқпай қалады екенсің. Біраз уақыт өткеннен кейін есіңе түскен кезде сәл қиын мезгілдерді өткізетін деп есіңе алады екенсің ғой. Мына суларда қараңдаршы, газ су ғой. Қылдырсаң басың жарады ғой, мына паттырақ ұрсаң айналайын. Оны бір ұрсаң нақталады. Бірінші машинадан түстім, әкесінің алды түсті ғой. Таңертең ана жұмыстар болып, содан әйтеу бытчыт болып командаға келіп, содан машыққа кетіп әйтеу. Бытчыт машық болдым ба бүгін, Әйтеу доптар қисық кетіп, бытчыт теуіп әйтеу. Не болып қалған ұқпаймын, Әйтеу назарым футболда болмай қалдым әйтеу. Таңертең ана қантапқа келіп тағы маған 60 еуро төлейсің машинеге бас, соған төлейсің 60 еуро деп тұрып алды. Билетті көрсе алып осың. Да төлемейміз, төлеп жатырмын ғой. Өтіп кетіп отыратын түсетін станциямнан. Одан қайтып жүгіріп кеп мына жерге. Есікті тоқсам, тренер маған қаншылық бала екен деп ойлап тұрған, содан мен бүгінгі жағдайымды көріп, болды қой дедім мынау. Содан қайтадан шықтым, жатаққа бір дем алып жатып біраз қиналып енді. Көңілім ауырады екен енді, қайтесің. Таңертеңгі парамды төлейін деп 62 еуро, 500 юань, 30 мың теңге деймін. Тілді үйреніп алған жақсы ғой, әр тілді. Ағылшын үйренейік, басқа тілдер үйренейік. Бірақ та өзіміздің тілді көбейтіп білейік. Ең маңыздысы өзіңнің ана тіліңді сөйле. Ана тілің арқылы өзің рухың болады, басқа тілде жақсы еңбересің дегендей қазақ тілі әйбет қой. So guys, we are at Žilina. Just arrived here last night 5 p.m. It's like my third club in Slovakia that I was been trying. If the luck is on my side, I could get signed, but if not, I don't know. But I'm gonna try my best. You know, football is that you cannot control. You can only do what you can on the pitch, and that's it. It's going to be very, very tough. Anyway, I'm ready for the challenge. Жігіттер міне бүгінгі жарысты күтіп садым жақсы ойнадым бүгін. Коуч ана жоқ тренерімізді бақсымызды good job деп айтты, балаларда good job деп ол бүйтіп былай кішкене жақсы ойнадым. Әзір келдім. Енді суға түсіп қайтпасам сырт жақ өте суық. Қалған сөзді арт жағына айтайын. Айтып келіп алдым мен жарыстан. Жүрегім қарай қойып сәт жүгіріп кеттім. Негізі тренер өзі I'm happy with your performance деп айтты ғой. Маған разы екен негізі тепкеніме. Құдайға шүкір. Әзір құрсағым ашып, басым айланып отырып. Алға, тек қана алға жазақ. Алға талдым. Тренер өзі маған жазып қойыпты. Ертең кел, сөйлесейік деп қойыпты. Және біреу сөйлеп қойыпты. Қандай шарттарың бар деп айттым табиғи шарттар. Жатақ, тамақ, ең маңызды сол алдымен визаны бітіріп берсе екен. Визаны бітіріп берсе, содан арқылы қалған жұмыстар оңай болып кетеді. Егерде кейін маған тоқтам жазып болып сөйтіп кетсек. Сәл түсіп шашты алдырамын ғой, ондай әйбет рәсімдерге. Ондай маңызды сәттерде пайыз түсіп алуым керек. Бүйтіп қажып кететін ақтар сияқты тұрман. Былай екі тұру керек қой. Мен әзір шықтым.
тренердің дүкені екен, мына дүкен. Сөйлестік, 600 euro берем дейді. Ең артынан кеп визаға тірелді. Виза жағы өте қиын болып кетті. Команда маған дұрыс жағып тұрса да, мен алғысы келіп тұрса да, мен қала алмайтын болдым. Мен кеше үйдегілерге телефон соқтым, өстіп сынақтан өттім, құжаттар бітіріп жатырмыз деп. Таңертең ұрғам, түстен кейін хабар келді, визаны бітіре алмайды екенбіз деп. Мынау жоқ. Мықты болып тұрсаң да, жағып тұрсаң да, визалар бітпейді де. Баспанасы қалып қалған адам деп қалдым ғой. Бұл қиыншылықтар өтіп кетер деп ойлаймын енді. Қиыншылыққа төзген сайын қиыншылықтың артынан қиыншылық шыға берді ғой. Тойып кеттім, тойып кеттім. Кей кезде өмірден төгіліп кетесің ғой. Бәрімді сынадым, осы визаны бітірейінші деп бәрін сынадым. Өзімді жеңілдім деп айтсам, жеңілмеген сияқтымын. Бірақ та жеңілдім, бәрін бітірдім дейін десем де, ондайға өйтіп айтуға да келмеймін. Я өрге бір жерге қонбаған, я жерге домалап түспеген. Әйтеуір ортасында ілініп тұр. Енді бұл жерден келерім кеп алып мен үйге қайтып кету маған ол бір. Ондай ешқандай жоспарым жоқ. Бараз емеспін. Әйтеуір ары жүріп, бері жүріп, зады бірдеңе бұйырмай-ақ қойды ғой айналайын. Құдайым Алла. Жақ өте пайызы ғой сөйтім. Біздің үй жақтағы ауырайлар осындай болып тұрушы еді. Үйім сағынып кеттім. Армандаған тұрмысында жүрмін енді. Сәл қиындау болып келе жатыр жағдайлар, бірақ та сонда да. Алдың жоласын ғой, суықтай жегем ғой. Мыналар деген мындай ыстық емес, ол кезде муз. Ол кезде макарон таба алмай, ыстатын нәрсе таба алмай. Қолмен жегем ғой, қасық та жоқ осы. Алла. Қайран үйім-ай, қайран құлжақ күнесім-ай, қайран мамамның тәтті наны-ай, сүтті шәй-ай. Бұғанда құдай шүкір аман есен жүрміз енді. Біраз түрге естер құлыптап барып жетпасам, сәл қорқыныштау екен бір адамдарды көрдім. Мына жеріміз сүркөлі күн айналайын. Сырт жақта біраз күрделі, күмәнді адамдар көріп қалдым. Қорқатқысын түрлерін айналайын. Шетелде жүрген амандыққа бірінші орайық. Қорқынышты екен жер. Естер тіреп қойдым. Енді тып-тыныш ұйықтай қалайын. Біраз мына үлкен шабаданмен мына естерде тіреп қоям ғой. Түнде дәретке шықпай қояйыншы айналайын. Бүгіндерді өтіп кетер. Күндіз бар ғой, майданда доп теуіп өзіңді бір жұлдыздай сезінесің ғой, бәріңді беріп. Түнде қайтып келіп мындай жерден ұрудай тығынып, естеріңді бірдеңемен тіреп қоялай. Үй жақта тараудан ашып қойып, шалқайтып қойып жата беруші едік. Әйтеуір амандық болып өзін ұйықтай. Қашып кеттім ғой, қашып кеттім. Клуб маған дайын, бірақ та сол маған виза жағынан көмек бере алмайды екен. Бақта неше рет өзімді жас салып кеттім. Тренерға сөйлеп қойсам, бүгін жатаққа кірсем бола ма, команда жататын келіп қалмады, жататын келіп жоқ. Қайтарған жоқ. Жарым түнде мен шауадан сүйретіп жатақта алмай жүремін. Сорлы болып кеткенім ай, мына қараш. Қолда тамақ, шауадан сүйреткен. Мен қоте алғайда қалды. Ой, таптым, істегіп сұрайын. Ой, қан тапқырды. Киім жөндесем. Мынаны төгін құлыптап тастаған ғой мынаған машине. 5 еуро деп жазып қойыпты. Киім жууға да 5 еуро. Мүмкін біреусің күлесің, біреусің күлмейсіңдер, бірақ өзіме бір сөз айтқым келді. Мынау ешкімге емес, тек қана өзіме. Талпын, сен істейсің бәрін. Бәрі қолыңнан келеді, бәрін жасайсың. Басына өтіп отқан қиыншылықтар Құдайымның саған берген сынағы. Осы қатты сынақтардан өссең, кейін қанша қиыншылық болса да, солардан өтіп кетуіңе сені сынақ қылып жатыр, сені машықтырып жатыр деп ойлаймын өзімді. Барлық қиыншылық өтеді, мен бәріне қол жеткіземін. Бәріне. Айтқаным. Биыл мен 21 демін. 25, 31, 41, 51. Мен жетем. Құдай берсе, Құдай малда өмір берсе мен жетем. Мен зат жетем. Осыншама қиындықтарды өткізіп түнен кейін барып мен бір жерде жеңіліп қалатын адам емес. Жұмыстарды істеп болып, жеңіліп қалатын, жарым жолда тоқтап қалатын талпын емеспін мен. Мен бастадым ба, түбіне жеткіземін мен. Талпын, сен түбіне жеткізесің. Сен жеткізесің, жетесің сен. Өзіңе сен. Қорықпа, әкесін тағалы түсу ойын. Бәріне жетесің. Осы мен 21 жасар Талпын өз саған айтқан сөзім. 31-ге келгеніңде, 41, 50, 61-ге келгеніңде сен өзіңе қонатын боласың. Өзіңе сен. 18 жаста үйден шығып кеткенмін. 18 жасымда барлығымды тастап шетелге кетіп қалғам. Доп теу үшін, арманым қуу үшін. 18 жасымда өзім жалғыз Еуропада доп теп, өзім жалғыз. Талпын, сен бәріне жетесің. Жетесің, өзіме қарап отырмын. Өзіңе жетесің. Жетесің, ұқтың ба? Мейлі, мен мына жерін кесіп тастамаймын, мен кесіп тастамаймын. Көзіңдер, күліңдер, қайсыңдар бәріне бір. Маған бәрі бір, мен жетем. Қайтып ойласыңдар мен
Талбай талыптың андай мындай. Бәрібір мен жетем. Талып сен жетесің, қорықпа. Чыда. Тағдырың жықты ма, қайта тұр. Тағы жықты ма, қайта тұр. Жықты ма, қайталап тұр. Мал болып келген жоқсың бұл жерге. Құдайым сені адам қылып зады бірдеңеге жаратты. Талпын, атыңа затың сай болсын. Талпын, алдай қарай талпын. Елдің шағыраңасына келіп отырсың да енді. Амалың жоқ болып қалады екен ғой шіркін. Жүрегім деме қысылып-ақ тұр осы жермен. Қысым жүрегімде езіліп бір қысым. Мойындағым келмейді бірақ та мен қайтатын билетті көріп тастадым. Мен кетсем мыңдаған ойыншы бар бұларға. Бірақ маған осы бір урай ғана бар. Басты барып там ұрғандай болдық.